отандық футболымызда, бірақ назарымыз сәл ойыншылардың түріне жетпей жатыр. Өкінішке қарай. Ақсу Шахтер жастар, міне ойынымыз басталды. Шабуылдаушылар қорғаушы 19-шы Әлихан Ынтықбаев, ал сонымен төрешінің сыры шалында. Тікелей соққы жасауға негізі ыңғайлы нүкте. Міне соққы, гол, мәссаған айып тобынан гол соғылды, бәрекелді. Сонымен шабуыл Шахтердің және гол соғылды, есеп еселенді. Шыңғыз Флюк өзінің осы маусымдағы төрешінің сыры шалынбады. Міне соққы шира тартты Флюк. Бірақ қақпа бағынан сәл қиыстау ұшты. 70-ші нөмірлі Ерасылдар Сәрсенбай ырсаланға шықты. Міне осындай ауысым орын алды және қауіпті жағдай. Замир Нұрғалиев. Жасы 20-да не қосыл қырмыналанға шықты. Ал бұл жерде шабуыл Ақсудың. Міне Ерасыл Сәрсенбай. Міне пас тура жетті. Добай балаңда. Соққы Булат. Флюк. Дубль. Бәрекелді. 7-ші гол. Шыңғыз. Шыңғыз Флюк. Ой-ой-ой, тағы да мүмкіндік. Офсайд жоқ. Соққы Флюк. Хэт-трик. Тағы да екі ойын қатарынан Шыңғыз. Шыңғыз Флюк топқа таласты. Енді біреу міне сындырып қоймаса болды енді. Ерекс. Жаға жыртыс тағы да екінші лигада. Төрешінде алып кетіп жатыр. Ой, күрес болып жатыр. Бұл самбо. Футбол көрейік жігіттер. Футбол көрейік, өтініш. Керек емес. Сабыр. Жоқ жерден бұл жерде ойыншылар. Ойыншысы. Алихан Ынтықбаевқа және Шахтер командасының ойыншысы Даниял Тахановқа. Екі қызыл қазып кетті, бұл жерде не болды? Таханов талаңнан қуылды, және екі сары қаз бұл сәтте өзі қарыпты шабуылды бастады, жүгіріп бар жылдамдығын қосты. Бірақ ой-ой-ой, қателік Шахтер командасынан. Қауіпті жағдай, пас, соққы, 1-4, құрметті көрермен, есеп қысқарды. Және Ақсу командасы өз жанкүйерлерінің алдында бір гол соқты. Захаренко. Сонымен бұрыштан пас асырылды, баспен соққы және гол. Гол соғылды, Флюк. Немене бәле бұл? Тебет кірет. Жалпы осылай бөлінген тек дүйсенбі күні ғана. Демаламыз, тік аяқпен кірген үшін бұл жерде сары қаз. Негізі бұндай. Сонымен қауіпті шабуыл, соққа. 1-5. Бұл жерде Шыңғыз Флюк. Тепкені кірді, ұрғаны соғылды. Сөйтіп покер рәсімдеді, құрметті көрермен. Ал Ақсу сапынан Владислав Богданов жалғыз ол автор атанды.